Өз өзіне ислами шен беру дұрыс па? Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи Роббил аламин. Уассаляту уассаляму аля сайдина Мухаммад. Аллахумма ла илма лана илля ма аламтана иннака антал алимул хаким. Жалпы ислам дінінде өзіне өзі шен берілмейді. Шенді сол өзінің алған білімі бойынша немесе атқарған еңбегін бағалап, сол мамандықтың иелері өздері кеңесе отырып сондай шен беріледі. Бұл жайында пайғамбар сасам хадисі бар: күн алиман ау мутаалиман ау мустамиан ау мухиббан дейді. Сіздер төрт нәрсенің бірі болыңдар, бесіншісі болмаңдар халяк боласыңдар деді. Соның біріншісі білім үйрететін ұстаз болыңдар деді. Ұстаз немесе шәкірт болыңдар, немесе оларды тыңдаушы болыңдар, немесе жақсы көруші болыңдар деп осы төрт сипатын айтты. Демек тыңдаушы болып жүрген адамды пайғамбар сасам осындай шен берді. Ол тыңдап жүре берсе, жақсы көріп жүре берсе, ол тыңдаушы дәрежеге көтеріледі деді. Тыңдап жүре берсе, ол шәкірттік дәрежеге көтеріледі. Шәкірттен кейін ол адам ұстаз болады деді. Дін үйрететін. Демек осы дін мәселесінде де, одан тыс мынау қоғамдық мәселелерде де ондай атақты шенді өз-өзіне жариялау деген нәрсе жоқ. Бұл жайында Алла субхана тағала Құран Кәрімде әрбір маманны сендерге осындай мәселені шешіп отырады деген мағынада аят бар. Яғни әрбір мәселені өзің маманнан сұраңдар. Демек өз-өзіне шен тағып алу және өз-өзін адамдарға жариялау бұл дінімізде жоқ нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзі тірі кезінде Мусаллиматул Каззаб деген адам шыққан. Өзін пайғамбарым деп жариялады. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оны адамдарға ескертті. Барынша оған тастай салыңдар. Онымен байланыспай ақ қойыңдар, тыңдамай ақ қойыңдар деген мағынада. Бірақ оны ешкім тыңдаған жоқ. Бірақ ол барған сайын өз-өзін жарнамалай берді. Демек өз-өзін жарнама жасаған адамның соңы жақсылықпен бітпейді. Соңы ол жақсылықпен бітпейді. Себебі ондай атақты беру үшін оған адам лайықты болу керек. Сол айтып атқан сөзін адамдар мойындата білгеннен кейін барып, ондай нәрсе берілсе, Алла оның көмегінде болады. Ал егер адам өзі ол нәрсені талап ететін болса, Алла оның көмегінде болмайды, оның көмегінде шайтан болады деді. Ол адам адасады және басқа адамдарды да адастырады. Ал демек сіздің сұрағыңызға оралатын болсақ, демек адам өзін өзі мен осындаймын деп айтылмайды. Спорт мәселесінде де елімізде ешкім өзін өзі мен олимпийский чемпионмын деп өзін жариялауға болмайды ғой. Ол дәлелдеу керек. Шынымен спортты меңгеру керек. Барып олимпиадаға барып қатысып, ол сол жерден чемпион атанып келсе бар, біз оны олимпийский чемпион деп айтамыз. Кез келген салада өз өзіне ондай жариялау болды біздің дінімізде қайтарылған мәселенің бірі. Себебі ол өзі адасады, басқаларды адастыруға алып барады деп одан қатаң тыйым салынады.